Армысыздар эфирде профессионал бағдарламасы, ал мен есімім Айгүл Байтанова. Математика ғылымдардың патшасы дегені әрине бізге бәрімізге мәлім. Сондықтан біз бүгін біз бұл ғылымға тікелей байланысы бар адаммен сұхбаттасатын боламыз. Сондықтан да экран алдан алыстамаңыздар. Сабыра Сейдуалиевна, саламатсыз ба? Сіздер қазір бізге математика ғылымының қыр-сырларын аша аласыз ба? Әрине, бұл көп салалы ғылым болғандықтан, оның кез келген қырын қазір көрсетіп беруге болады. Рұқсат болса, бастайық. Математик мамандығы бұл үлкен интеллектуалды, жоғары интеллектуалды мамандықтардың бірі. Математик мамандығын екі бағытта қарастыруға болады. Бұл ғалым математик және педагог математик. Мен бұл жерде енді педагог математик ретінде осы мамандықты қазір атқарып жүрмін. Ғалым математиктің негізгі жұмыс қызмет ауқымы бұл ғылыми жаңалықтарды, математикалық ережелерді, заңдылықтарды ашу, оларды дәлелдеу, зерттеу болса, сол зерттелген жаңалықтарды, ашылған ережелер мен заңдылықтарды біз жетінші ұрпақтарға үйретумен айналысамыз. Мысалы, мына конус. Қазір конустың біз қималарын әртүрлі жағдайда қарастырамыз. Егер конус бізде конусты табанына параллель қиған уақытта, параллель жазықтықпен қиған уақытта қарап отырсыздар, қимасы шеңбер болады. Міне, үстінен қарасақ, бізде мына сұйықтықтың беті шеңберді көрсетіп тұр. Бұл біз табанына параллель жағдайда қиғанда. Енді біз қазір табанына сәл көлбеу жасап, сүйір бұрышпен қисақ, міне, бізде бұл кішкене эллипсқа айналады. Қимасы міне эллипс формалы болып келеді. Енді біз табанына перпендикуляр бағытта қиятын болсақ, мысалы, жазықтықпен кез келген үш бұрыш пайда болады. Міне осыны балалар осы жерден көріп, өздері толық түсіне алады. Математикада бізде парабола деген қисықтың түрі бар, сызықтың түрі деп айтсақ та болады. Енді біз мына жерде қазір қарапайым жай ғана сұйықтықты, суды көріп тұрмыз. Бірақ осыны үлкен жылдамдықпен айналдыру арқылы бұл жерден қазір біз параболаның формасын көре аламыз. Міне, байқасаңыздар, міне, сыртынан байқасаңыздар, кішкене уже иіліп келе жатыр. Парабола дегеніміз, міне, мынау сияқты осылай, бұны керісінше алғанда немесе осылай алғандағы мынандай қисық болу керек. Міне, бұл ұзақ уақыт айналу керек та, ол жаңағы көрсетіледі. Міне, қазір қарап отырсақ, көрдіңіздер, төмен қарай, уже ішіне қарай төмендеп, төменгі жағы түсіп келе жатыр. Бұл бізде параболаны көзге көрсету үшін қажетті құрылғылардың бірі. Ғажайып калейдоскоп. Бала күнімізде бұл калейдоскоп ойыншығын өзіміз көп ойнағанбыз, оны білеміз де. Бұл жерде біз бұл құрылғыны оқушыларға шексіздік деген ұғымды түсіндіруге көп қолданамыз. Бұл жерден қарап отырсақ, қазір біз енді бір жан-жағымызда үш қана айна тұрған сияқты, олар бірақ шағылысу арқылы біздің өзіміздің бейнемізді өте көп шексіз деңгейде көрсетіп беріп отыр. Біз бұл жерден ешқашан қазір екі күн, үш күн санасақ та өзіміздің неше бейнеміз бар екенін санай алмаймыз. Бұл енді шексіздікті таныстыруға балаларға өте қолайлы экспонат. Қиыншылығы бұл ғылым өте ауқымды ғылым. Бұны енді мамандығымның қиыншылығы деп айта алмаймын, себебі мен ғалым математик емес, педагог математикпін, сондықтан бұл енді математик ретінде менің мамандығымның қиыншылығы емес, өзі ғылымды игерудің қиыншылығы. Ол өте жаңағы ауқымды ғылым, нақты ғылым, және ол көп жағдайда адамның ішкі ми қызметін қажет ететін ғылым. Сондықтан әркімнің мысалы физиологиялық тұрғыда әркімнің мүмкіншіліктері бірдей бола бермейді. Ол жерде мысалы мидың жұмыс істеу қызметіне де байланысты, сондықтан екінің бірі математик бола алмайды. Сабыр апай, және де біздің көрермендерімізге егер де айтар тілегіңіз бар болса, дәл қазір камераға қарап айта аласыз. Математика бұл ақыл ойдың гимнастикасы. Яғни сіз егер ақыл ойыңыз жоғарғы деңгейде жұмыс жасап, өзіңізді үлкен әріпті адам ретінде түсіндіңіз келсе, математикамен үнемі айналысуға шақырамын. Математика мен үшін қиын, математикамен мен айналыса алмаймын деп айтпаңыздар, себебі математика бәрібір сіздерді өз тауып алады.